Устаз ұлтпен ұрпақ үшін қасиетті ұғым. Республика күні қарсаңында еңбегі еленген ұстаздың бірі Рәбиға Жұмасылқызы. Атаулы күнге орай ол Ақсу ауданының білім басқармасының алғыс хатымен марапатталды. Рәбиға Жұмасылқызы биыл 75 жасқа толды. Осыған орай Қаракемер орта мектебінде салтанатты шара өтті. Оған ұстаздың шәкірттері, ардагер ұстаздар, білім беру саласының майталмандары қатысты. Ұстаздық қасиетті мамандық, ал Рәбиға Жұмасылқызы еңбек еткен жылдары осы қасиетті жолда жарқын із қалдырды. Ол ұстаздық жолында 44 жыл бойы тынбай еңбек етті. Оның Қаракемер орта мектебінің дамуына қосқан үлесі зор. 1967 жылдан бастап мектепте орыс тілі әдебиеті пәнінен сабақ берді. Бүгінде зейнет демалысында немере шөбересінің ортасында бақытты әже. Алдымдан көптеген шәкірттер өтті. Талғат алғашқы шәкірттерімнің бірі, алғаш мен осы мектепке келгенде ол 3-ші сыныпта оқитын. Мінекей осы мектепті 75-ші жыл бітіріп, жаңағы ары қарай оқуын оқып, жаңағы қызметте болды. Сол сияқты, Талғат сияқты шәкірттеріміз көп. Оның адалдығы әрі білімі жастардың болашағына бағыт берді. Шәкірттері оның еңбекқорлық және ізгілік сияқты қасиеттерін бойына сіңіріп, қоғамда зор жетістіктерге жетті. Шара аясында шәкірттері ұстаздарына арналған жүрек жарды тілектерін айтып, естелік сыйлықтар табыстады. Ұстаздардың ішінде ұстазы болады. Шәкірттердің ішінде шәкірті болады. Ұстаздардың ішінде бір шәкіртке жақын адамдар болады. Бұл кісінің еңбегі маған бірталай еңбегін көрдім, көп дайындалдым, оқуға түсуіме ықпал етті. Осы кісінің берген дәрісінен мен оқуға түстім. Сондықтан да ол ұстаздың берген дәрісі ешқашанда ұмытылмайды деп ойлаймын. Салтанатты шара соңы аудандық өнерпаздардың қатысуымен өткен концерттік бағдарламамен жалғасты. Олар әуелеген ән айтып, көпшілікті тәнті етті. Нұрай Базархан, Ернар Серікқалиұлы, Жетісу телеарнасы.